31 қаңтар халықаралық зергерлер күні. Қиялмен қолды ұштастырған бұл ерекше кәсіп өз маңызын қашанда жоғалтпаған. Зергерлікті жанына жақын тұтқан ұсталардың жұмысымен таныстыру мақсатында Пушкин атындағы Әмбебап кітапханада алтын білезік тақырыбында шара ұйымдастырылды. Қазақ жерінде зергерлік өнер темір дәуірінде ақ пайда болған. Бүгінде ешкім мән бермесе де, өзінің маңызын жоғалтпайтын ерекше кәсіп иесі зергер десек, жаңсақ емес. Асылбек Желібаевтың бұл кәсіппен айналысып жүргеніне 40 жылдан асыпты. Шебердің алғашқы туындысы әшекей бұйымдар болған екен. Шығармашылық қабілетті қажет ететін бұл өнердің өзіндік қызығы бар. Асылбек бұл істі кездейсоқ таңдамағанын айтады. Бұл енді зергерлік өнер деген өте жоғары деңгейдегі өнер болып есептелінеді. Өткені бұның жұмыстары өте қиын. Металдары мысалы күмістен, алтыннан, сосын түрлі түсті металдардан жасалынады. Соның ішінде асыл тастармен де қолданып жасалды. Зергерлер бір туындыны дүниеге әкелу үшін 70 құрал сайман қолданады екен. Сығымдау, өрнектеу, жоңғыш тәсілдерінде арнайы электр құралдарының көмегімен атқарады. Оның еңбегіне сұраныс көп. Ұстаның қолы ширақ, қиялы ұшқыр болса, туындының сәтті әрі әсем шығатынына толық сенеді. Көріп отырғандай, қазіргі зергерлік өнердің көпшілігі техникамен жүзеге асырылады. Сондықтан мамандардың айтуынша, бұл өнер ел тарихын тереңнен танытатын таптырмас мұра болып қала бермек. Ұлжан Дадан, Амантай Өлбеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.